Бұл жол көлік апаты орын алған уақыттағы таспаға түскен кадрлар. Артем автобустан түсіп, бағдаршамның жасыл түсіне жолды кесіп өтіп бара жатыр. Бірақ жол жиегіне жете бере оны көлік қағады. Жүргізушінің түр түсіні оқиға орнында болған куәгер сипаттап берген. Артем оқиға орнында дене жарақаттарын алса да, өзі аяққа тұрып кете берген. Өйткені қаққан көлік жүргізушісі жауапкершіліктен жалтару үшін зардап шеккен азаматқа көмек қолын созбай, темір тұлпарын тізгіндеп кете береді. Әйтсе де Артем екі көше жүргеннен соң бәзбіреулердің қақпанына тағы түседі. Бозы баланы әлдекім көлікке салып, ішімдік ішкізіп, дене жарақаттарын қалдырған соң арыққа тастап кетіптіміз. Мұндай қорлықты көрсеткен әлгі көлігімен қағып, қарама кеткен жүргізуші болуы бек мүмкін дейді Артемның ағайындары. Обрывками просто помню иногда моменты. Сол кездегі оқиға еміс-еміс есімде. Соққыдан қорқып қалсам керек, келген жағыма жүре бердім. Кейін кетіп бара жатқаным есімде қалып қойыпты. Бірақ оқиғаның мән-жайын білмеймін. Шарасыз болған Артемның туыстары өз беттерімен тергеу жұмысын бастап кетеді. Сол күнгі оқиғаның картинасын құрастыру қолдарынан келіпті. Ол үшін Төлеби бойындағы барлық нысандарда Жұмалиев көшесінен Мұқанов көшесіне дейін аралап шығады. Жиналған мәліметтер тергеушіге берілгенімен әзірге еш нәтиже жоқ дейді. Қолдан келері тиісті сараптаманың қорытындысын күту. После выписки Артема, как его выписали? Ауруханадан шығарған соң тергеуді өзіміз жүргізе бастадық. Өйткені бұл істі қарап жатқан инспектордан қайыр болмады. Сол күні Артемның жүрген бағытын зерттеп, көше бойындағы нысандардың бейнекамералардағы таспаны сұрастыра бастадық. Көбі түсініп, бізге қол үшін созды. Оқиға салдарынан денсаулығына зақым келген Артем жұмыстан шығып кетіпті. Алда бірнеше ай ем-дом алуы керек екен. Погода, если хоть как-то. Ауа райы бұзыла қалса, басымның сол жақ бөлігі ауырып бастайды. Соққы осы жағымнан болғасын шығар. Жұмыс орнымда да жағдайым қиын. Басында денсаулығыма байланысты еңбекке жарамсыз болған соң бармай жүрдім. Қазіргі күйіммен енді бара да алмаймын. Бетімнің бәрі тыртық. Оның үстіне тістерім түсіп жатыр. Ал қалалық ішкі істер департаменті қылмыстық іспен мамандардың айналысып жатқанын жеткізді. Тіпті арнайы топ құрылып, іздеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал Артем мен оның туыстары істі аяғына дейін жеткіземіз деп бекініп отыр. Азамат Әуесхан, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.